Шұңқырдағы қыз. Әңгіме. Жаз кезі болатын. Демалыс күні. Әріптес қыз-жігіттер Алматы маңайындағы тауға шығып, демалып қайтуды жоспарлаған. Өзімен өзі томаға тұйық жүретін Айдидар жалғыз барды. Қасындағы құрбысы жігітін ертіп алды. Келуін келгенмен Айдидар жалғызсырап, тау-тасты оңаша шарлап кеткен. Келе жатқанда бір шұңқырға көзі түсті. Арнайы қазылған сияқты. Айдидар кенет ту сыртында біреу қарап тұрған сияқты денесі тітіркеніп кетті. Неге екенін жан дүниесі әлгі жерде отыра бергісі келді. Құдды арбалап қалғандай. Кәдімгі шұңқыр. Шұңқырдың қасында кеспелтек ағаш бар екен. Соған отырып еді, кенет көз алдында шашы қою қара бір қыз көлбеңдеп елестегені. Арғы жағынан шыққан бір жігіт қыздың шашынан сүйрей жөнелгенде. Қыз ентігіп қалған. Аяғын шалыс басып сүрініп кеткені сол, қорқау жігіт шұңқырға қызды итере салды. Кино лентасын көріп отырғандай арбалып қалған Айдидарды алыстан талып жеткен дауыс селт еткізіп оятқандай болды. Жалма-жан есін жиып, мына жерден тезірек кеткісі келіп орнынан тұрған. Бірақ аяғы шөпке оратылып, шалынысып жіберер емес. Әріптестері Айдидардың баққанындай жарты сағатқа жоқ болып кеткенін айтқанда өзі таң қалды. Бар жоғы 10 минут екен сияқты. Тіпті одан аз. Үйге келгеннен басын көтере алмай ауырған Айдидар неше күннен бері бір түсті қайталап көріп мазасы қашты. Қыздың шашынан сүйреген жігіт біреу емес, кейде 2-3 болып кетеді. Кейде қыздың орнында Айдидардың өзі болады. Әлгі шұңқырда бірдеңе болғаны анық. Ертесіне ішкі істер бөліміне өз аяғымен барған Айдидар бөлім басшысына кіргенде не айтарын білмеді. Тек кезекшіге «Сіз Құдайға, жалпы тылсым дүниеге сенесіз бе?» деп сұрақ қойған. Содан соң Айдидар өз басынан өткерген тылсым оқиғамен бөлісті. Бұндай істерді негізі біз қарамаймыз. Сонда болса да, сенің көңілің тыныш табу үшін 5 адам бөлейін. Әлгі жерді көрсет. Содан кейін мешітке барып оқытылып ал, деп бөлім басшысы ағалық ақылын айтты. Ертесіне бөлім басшысы өзі бастап Айдидар көрсеткен жерге барды. Танадай тыныштық ұрып тұрған жер расымен үрейлі еді. Айдидарды көлікте қалдырып өзі шұңқырға келді. Шұңқыр жарты метрге жуық. Бұл жердің топырағы қайда екен деп жан-жағына қараған. Сәл әрірек апарып тастапты. Қазылғанына біраз уақыт өткені анық. Өйткені топырақ тапталып, үстіне шөп өсе бастаған. Айналаға барлау жасап жүрген бөлім басшысын шұңқыр қазып жатқан жігіттердің бірінің айғайы селк еткізді. Адамның аяқ киімі шыққан еді. Сол күні түнде Айдидар рақаттанып ұйықтаған. Бөлім басшысы Айдидарды 10 шақты күннен соң бөлімшеге шақырып алды. Сағыныш КХР-дан Қазақстанға 2016 жылдың көктемінде оқуға келген. Қаршадай қызды алыс жамағайындары қарсы алады. Алыс жамағайындары қала іргесіндегі Талғар қаласында тұратын еді. Үйде 2 зіңгіттей ұлы бар. Сағыныш күзге дейін қалада жұмыс істеп, оқу басталғанша біраз ақша жасап алмаққа бекінеді. Солай бір салонда еден жуып жүреді. Бірақ Сағыныштың жолы болмай оқуға түсе алмайды да. Қайта Қытайға қайтатын болады. Берілген виза уақыты да аяқталуға жақын. Сөйтіп жолға жиналады. Тұратын жері жоқ, әрі қорғансыз қыз жамағайының үйінен де тезірек кеткісі келеді. Өйткені бірі 25-ке келген, енді бірі 23-ке келген. Соқталда 2 жігіттің мазағына қашанғы шыдасын. Олар әке-шешеміз қасымызда, біздің үй деп әбден есіріп бұған күн көрсетпейді. Сол күні Сағыныш Қытайға баратын автобусты Құлжа тас жолында Талғарға кіре беріс айналма жолдан күтіп алмақшы болады. Жолға жиналған қызды сол үйдің үлкен ұлы «Мен апарып тастаймын» деп майлы шектей айландырады. Жүктерің біраз екен, досымның көлігі дайын деп досын да ерте келеді. Айтқан досының көлігі бар екенінде, ішкі істер саласында қызмет істейтінін де білетін Сағыныш көңіліне күдік алмай көлікке отырады. Жолай тағы бір жігіт көлікке отырады. 3 жігіт аяқасты тамақ ішеміз деп желеумен жол бойындағы бір кафеге тоқтап, біраз бөгеліп ащы суды сілтейді. Жолды білмейтін Сағынышты алдап тауға қарай тартады. 18 жастағы қызды зорлап, білгендерін істегеннен кейін заттарын суға ағызып жіберіп, өзін буындырып өлтіреді.
ал әлгі бір шұңқырға сағыныштың шашын сүйреп әкелген ішкі істер бөлімінде істейтін қасқаның өзі еді. Ал арсыз ұлы бара сала анасының ұялы телефонын әдейілеп жоғалтып жібереді. Қытайдағы сағыныштың ата-анасы қыздары уақытында келмесе анасына хабарласатынын біледі. Анасына автобусқа салып жібердім деп беті бүлк етпестен есеп береді. Осылайша сағынышты ешкім іздемейді де. Бірақ жан түршігерлік қылмыс тылсым оқиғалармен өрбеліп барып ашылады.